Достар, түнде ойыншық ұрлайтын құбыжық қайтадан шыққан. Соны тезірек балаларға айтып ескертейін. Кіреміз, балалар не істеп жатыр екен бізде? О, балалар бізде мына жақта отыр ғой, бәрі әңгімелесіп. Қалайсыңдар, балалар? Жақсы. Не қылыватсыңдар, балалар? Ойнаватырық. Ойнап жатсыңдар ма? Ойыншықтарың қане, көрсетші, сенде қандай ойыншық? О, три кота ма сенде? Сенде ше? Қоян. Қоян, а, сенде ше? Доп. Доп па, әпика, сенде? Е, мынау шимпанзини бананини ғой мынау. Сенде ше, динозавр ма? Иә. Балалар, менде бір жаңалық бар. Қандай жаңалық екен, айтайын ба? Иә. Ана өткенде сендердің ойыншықтарыңды ұрлаған құбыжық бар емес па? Сол қашып кетіп еді ғой алдыңғы бөлімде. Сол енді қайтадан оралған екен. Сол құбыжықты сендерге ескертейін деп келдім. Байқап жүріңдер, жақсы ма? Иә. Ерасыл, сен алдында сенбей жатыр едің ғой құбыжыққа. Енді сенесің ба осы жолы? Осы жолы мен сендім. А, сен онда мына динозаврыңды дұрыстап ұстап отыр, жарай ма? Жақсы. Әйтпесе ана құбыжық келсе, ұрлап кетеді ол. Алдын құбыжық келіп, біздің ойыншықтарымызды ұрлап кеткен кезде қатты қорықтық қой, естеріңде ма? Иә. Сол кезінде мен қатты қорықтым. Азаматты ұрлап кетті және Азамат, сені сол кезде құбыжық ұрлап кетті ма? Иә. Сол кезде ұрлап кеткен кезде ол саған не деді, бірдеңелер айтты ма, әлде дым үндемей сөйлемеді ма? Жоқ, ол сөйледі. Мені ойыншықты сұрады да, мені шкаф, анау шкафқа қамап қойды. Сені шкафқа қамап қойып, ойыншығыңды ұрлап кетті ма? Иә. Сен қорықтың ба сосын? Иә. Жарайды, онда ол құбыжықты көп ойламай ақ қояйықшы, иә, достар. Бізде свет жанып тұр, әлі ешкім ұйықтаған жоқ, ол құбыжық біздің үйде жоқ, сондықтан қазір қорықпай ақ қойыңдар, жақсы ма? Иә. Давайте, балалар, қазір онда не істейміз, бір ойын ойнайық та отырып. Иә, папа, давай тығылыспақ ойнаймыз. О, керемет идея, давайте тығылыспақ ойнаймыз, иә. Ей, мәссаған, балалар, қайтадан свет өшіп қалды. Не істейміз, не істейміз, балалар? Білмейміз. Ерасыл, сен мына терезенің қасында отырмасай, қазір ол терезеден кіріп кетіп, сені ұрлап кетуі мүмкін ғой. Кел, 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 мына жерге отыр, тез. Балалардың қасына отыр. Балалар, ешкім ешкімнің қасына кетіп қалмасын, жақсы ма? Иә. Бәріміз бір бірімізге қарап отырайық, бәріміз бір бірімізге жап жақын отырайық, әйтпесе қазір ана құбыжық ұрлап кетеді бізді. Мәссаған, достар, біз енді тығылыспақ ойнайын деп жатсақ, үйде свет сөніп қалды. Неге қайтадан өшіп қалды? Ана ойыншық ұрлайтын құбыжық бізде түнде келеді ғой. Балалар, түсіндіңдер ғой, иә? Ешкім ешқайда бөлек кетіп қалмасын, бірге отырайық, жақсы ма? Иә. Балалар, қазір ана ойыншық ұрлайтын құбыжық келетін болса ше, бәріміз бірге жүреміз де, оны ұстап алуға тырысамыз, жақсы ма? Иә. Жалпы жан жағымызға қарап қояйықшы, құбыжық жоқ па? Мына жерлерде жоқ, столдың астында жоқ па? Столдың астында жоқ. Байқаңдар, байқаңдар, жан жаққа қарайық. Ей, ана жерде бір қап қара бір құбыжықтың мүсіні тұр. Балалар, көріп тұрсыңдар ма? Тыныш, тыныш отырыңдар, осы жерде отырыңдар. Отыр, отыр, қозғалма, қозғалма, мен өзім көріп келем, өзім көріп келем. Мәссаған, мына жақта бізде ойыншық ұрлайтын құбыжық келген ба? А, мынаны қараңдар, түрі қорқынышты ғой. Ойбай, қаш, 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 отыр, отыр. Түш, түш, түш. Мә, қорқып кеттім мен. Ана жерде тұр. Қорықпаңдар, балалар. Түш, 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 түш. Қатты қорықпаңдар, мен сендердің қастарыңдамын. Ана құбыжық қазір кеткен. Ей, ана жерде құбыжық жоқ болып кеткен, балалар. Қараңдар, мына жақта құбыжық жоқ. Мәссаған, жаңа ғана мына жерде тұр еді ғой құбыжық. Кетіп қалды, құбыжық кетіп қалды, балалар. Болды, болды, қорықпаймыз. Ең бастысы, біз біргеміз, бөлінбейміз, жақсы ма? Бөлініп кеткен адамды ана құбыжық ұрлап кетеді, немесе оның ойыншығын ұрлап кетеді, мына добыңды ұрлап кетуі мүмкін. Омар, абайла, жақсы ма? Иә. Мәссаған, құрметті подписчиктер, ана құбыжық бізде коридорда жүр. Біз мына жерде балалармен отырмыз. Ол коридорда әлі тұр ма, жоқ па, соны тексереміз, достар. Чш. Болды, болды, сөйлемеңдер. Ол ана жерде тұрған болуы мүмкін. Чш. Дауысы естілмейді. Ей, мәссаған, достар, коридордан бір сұмдық дауыс шықты. Не істейміз, балалар, а? Не істейміз? Оны ұстап алуға бола ма екен, а? Білмейміз. Давайте бүйтеміз, алдында ловушка жасадық қой, жерге ана порошокты сеуіп, сол сияқты қазір тағы да ловушка жасаймыз. Біз өтірік ұйықтап қаламыз да, сол кезде ол бізді ұйықтап қалды деп ойлайды ғой. Сөйтіп осы бөлмеге ол кіреді. Ал біз өтірік ұйықтап жатамыз. Ал мына камераны, осы камераны мен түсіріп жатқан бір бұрышқа қойып қоямыз, жақсы ма? Осы камераның записін басам да, осылай бір бұрышқа қойып қоямын. Ол сол камераға, видеоға түсіп қалады. Онда давайте бәріміз өтірік ұйықтап қаламыз. Давай, жатыңдар, балалар, жатыңдар, жатыңдар, тез, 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 жатыңдар, жатыңдар, балалар, өтірік ұйықтап қаламыз, бірақ көздеріңді ашпаңдар, жақсы ма? Иә. Мәссаған, күшті жоспар ойлап таптық, достар. Қазір біз өтірік ұйықтап қаламыз, құбыжықты ұстап аламыз. Мен мына камераны қай жаққа қойсам екен, а? Міне, мына жақта бізде стол бар, осы столдың үстіне қоямыз, достар. Осылай камераны тұрғызып қоямын. Міне, біз мына жақта ұйықтап жатамыз, достар, қараңдар. Мәссаған, камераны мына жаққа бұрамыз, осылай ловушка істейміз. Қорқынышты кинолар бар ғой, достар, сондай кинодағыдай ловушка жасап жатыр оған. Міне, достар, бәріміз көрініп тұрмыз, мен де араларына жатам. Құбыжық сол кезде келеді қазір. Ашыңдар, ашыңдар, ортаны ашыңдар. Мен де жатам. Ой, ал біз өтірік ұйықтап қаламыз. Көздерін жұмыңдар, балалар. Көздерін жұмыңдар. Қозғалмаңдар, қозғалмаңдар. Чш. Балалар. Чш, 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 чш. Естідіңдер ма? Мәссаған. Құбыжық келіп кетті, естідіңдер ма? Иә. Бізде камерада запись бар. Құрметті көрермендер, біздің подписчиктер, көрдіңдер ма, құбыжық келіп кетті, мәссаған. Мына камераны аламыз. Достар, мына камераға запись болып қалды. Мәссаған, таң қалып жатсыңдар ма? Бағана мен көзімді кішкене ашып қарасам, ана жүр бір қап-қара біреу. Мәссаған, қорқып кеттім. Әмина, мен қорқып жатырмын, есікті жауып келші бар. Жүгір, жүгір. Есік жап. Байқа, байқа, ұрлап кетпесін сені. Балалар, бәрі жақсы ма? Ойыншықтарың өздеріңде ма? Бәріңдікі? Ау, Мен ойыншығым жоқ. қалай сенің ойыншығың жоқ? Білмеймін, жоқ, жан жағым. Сенде қандай ойыншық еді өзі? Қоян. Қоян мына жақта жоқ па, не ойыншық? Жоқ. Құлап қалған жоқ па жерге? Жоқ. Жастықтарды көрейік. Мәссаған, жаңағы құбыжық ұрлап кетті ма, не? Сондай шығар. Жоқ. Мәссаған, жаңағы құбыжық ұрлап кеткен ғой. Бірақ мен бағана біз өтірік ұйықтаған кезде байқамай қалдым біреудің ойыншығын ұрлап жатқанын. Сен байқадың ба? Білмеймін, байқамадым. Байқамадың ба? Мәссаған, ана оңбаған құбыжық ұрлап кеткен ғой. Дұрыстап ұстап отырыңдаршы ойыншықтарыңды. Мынаны дұрыстап ұстап отыр. Иә, осылай ұстап отыр. Сен де добыңды қатты құшақтап ал, құшақтап ал, жақсы ма? Омар, жіберме. Ана құбыжық ұрлап кетеді әйтпесе. Апика, сен де ана шимпанзини, бананиниді дұрыстап ұстап отырсай. Дұрыстап отыр. Болды, болды, күлмейміз, тыныш. Күлмейміз, балалар. Тыныш. Әйтпесе ана құбыжық бізді қазір әлі қорықпай жатыр. Мыналар күліп отыр. Мыналар деген қуанышты болып отыр деп. Ана құбыжық бізді қатты қорқытуы мүмкін, жақсы ма? Сондықтан дауыстарыңды қатты шығармаңдар. Балалар, менде бір керемет ой бар. Біз одан қорқып отыра бермей, бәріміз бірігіп бір жұдырық болып, қорықпай коридорды іздеп ананы ұстап аламыз ба? Иә, кеттік онда. Жай тұрыңдар. Ойыншықтарыңды қалдырыңдар. Ойыншықтарыңды осы жерге қалдырыңдар. Аха, болды, жүріңдер, жүріңдер. Кеттік, кеттік, кеттік. Есікті аш, Әмина. Әмина, есікті аш. Жарайды, Омар, сен аш есікті. Аш, аш, аш. Так, тоқта, тоқта, тоқта. Шш, асықпа, асықпа, бірге жүріңдер, бірге жүріңдер. Әпиканың қолынан ұстаңдар. Әпиканың қолынан ұстаңдар. Иә, кеттік, жүріңдер, шығыңдар, шығыңдар. Шығамыз мына жерден. Кеттік, кеттік, балалар, шығыңдар, шығыңдар. Шш, шш, абайла, абайла, алыс кетпе, алыс кетпе. Бірге жүріңдер. Әйтпесе ана құбыжық ұрлап кетуі мүмкін қазір. Ерасыл, абайла. Так, так, жүр, жүр, жай жүріңдер. Жай жүріңдер. Тоқтай тұрыңдар. Мына балалардың бөлмесін ашып қараймыз. Ерасыл, ашшы кәне, жай ашшы. Ашшы. Ей! Ей, тоқтай тұр. Анау, шш, тыныш, тыныш. Анау немене бәле анау? Тоқтай тұр, тоқтай тұр. Балалар, көріп тұрсыңдар ма? Мәссаған, жақындамаңдар. Достар, қараңдар. Ана жерде бір қап-қара бір құбыжық тұр. Мәссаған, не істеп тұр анау? Қолы жоқ, басы да жоқ па? Немене бәле анау? Балалар, ана құбыжықты ұстап аламыз ба? А? Ойбай, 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 ойбай. Шш, тыныш, тыныш. Анау, тоқта. Оңға қарай кетіп қалды. Жүр, жүр. Дәл қазір ұстап аламыз оны. Жай, жай, жай. Тоқта, тоқта, тоқта. Мына жаққа қашып кетті ғой. Мына шкафтың артында сияқты. Тоқта, тоқта. Ұсталдың. Ей, ей. Қайда анау құбыжық? Мына артында емес па? Жоқ. Қане, жоқ па? Қарашы, дұрыстап тығылып қалған жоқ па? Жоқ. Мәссаған, мынаның арасында емес па? Жоқ. Мына шарлардың ішіне кіріп кеткен жоқ па? Мына жерде бізде анандай кіріп кететін бір андай жасырын бір құпия бөлмелер жоқ па? Қазір көреміз. Көрші, құпия бөлме жоқ па? Жоқ. Құбыжық осы жерден кіріп жатқан жоқ па? Вроде бы. Нормально ма? Ешқандай жоқ па, Амина? Жоқ. Балалар, қайда жоқ болып кетті, қалай ойлайсыңдар? Білмейміз. Мәссаған, абайлаңдар, ана жақта бізде, мәссаған, қап қараңғы ана жер. Чш, тыныш, тыныш, ау. Может, ода телепорт жасайтын құпиясы бар? Телепорт жасай алатын шығар деп ойлайсың ба? Иә. Мәссаған, балалар, қайтадан камераны записін басып, ловушка істейміз ба? Иә. Сол кезінде қайтадан келеді ол ше. Давайте бүйтеміз: міне, мына жақта бізде кровать бар, ана жерде де кровать бар. Осы екі кроватьқа біз бөлініп ұйықтаймыз да, өтіріктен қайтадан ше камераны бір жерге қойып қоямыз, ана жерге ма, әлде мына терезенің алдына ма қоямыз да, камераның записін басып қойғаннан кейін ол келеді ғой. Сол кезінде мен «давай» деп айқайлаған кезде бәріміз атып секіріп тұрамыз да, құбыжыққа бәріміз бүйтіп жабысып ұстап аламыз. Жақсы ма? Иә. Қорықпайсыңдар ма құбыжықты ұстауға? Жоқ. Давайте, балалар, ал жатыңдар мына жерге, өтіріктен ұйықтаймыз қайтадан. Давай, давай, осы жолы ол құбыжықты ұстап аламыз. Міне, достар, мен камераны қойдым, терезенің алдына қойдым. Біз мына жерде ұйықтаймыз, міне, міне, дәл осы жерде біз өтіріктен ұйықтап жатамыз да, қазір ше құбыжық сол кезде келген кезде біз ұстап аламыз. Ал дайын болыңдар, достар. Ең бастысы, осы каналға подписаться басып қойыңдар. Каналдың қасында тұр ғой подписаться, соны басып, арнаға жазылып, осы видеоға лайктарыңды басыңдар. Қазір құбыжықты ұстаймыз. Болды, тыныш, тыныш, дым сөйлемеңдер, дым дауыс шығармаңдар, жақсы ма? Өтірік ұйықтап жатамыз. Құбыжық бізді ұйықтап жатыр деп ойлап жатыр. Тыныш, тыныш. Чш. Давай! Ұстаңдар! Ұста! А, ұста! Ұста! Жерге жатқыз! Тез, тез, тез! Ұста, ұста, ұста! Ұстадық! Ұстадық құбыжықты, достар! Камера, камера! Кәне, кәне, кәне! Кәне, балалар! Ұстадыңдар ма? Жібермеңдер! Ұста, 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 ұста! Қашып кетпесін! Ұстаңдар! Мәссаған, құбыжықты ұстадық, достар! Мәссаған! Кәне, кәне, кәне! Мәссаған, құбыжықты ұстап алдық! Құбыжықтың түрі, достар, қорқынышты ғой! Мәссаған! Балалар, дұрыстап ұстаңдар, қашып кетпесін. Омар, дұрыстап ұста. Азамат, абайлаңдар, қашып кетпесін. Ей, оңбаған құбыжық, сен неге біздің ойыншықтарды ұрлайсың, а? Мен ойыншықтарды жақсы көремін. Ойыншықтарды жақсы көрем? Роботым қайда? Ерасылдың роботы қайда? Айтпаймын. Айтпаймын дейді. Мәссаған, неге айтпайсың сен, а? Давайте, балалар, бұл құбыжық қашып кетпеу үшін бұны бір жерге қамап қоямыз, жарай ма? Давай, тұрғызыңдар, тұрғызыңдар оны. Давай, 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 тұрғызыңдар. Тұр орныңнан. Ей, оңбаған құбыжық, тұр. Тоқтай тұрыңдар да, балалар. Мынаның қолы жоқ па, немене бәле? Кәне? Кәне, мына құбыжықтың, е, мына құбыжықтың қолы жоқ. Өлә, немене құбыжық мынау? Сен Азаматты қалай ұрлап кеттің алдын? Тісіммен. Тісіңмен? Мәссаған, тісімен ұрлап кеткен ғой, мынаның қолы жоқ қой. Сені алдын ұрлап кеткен осы құбыжық па, Азамат? Иә. Әне, мәссаған, ұстадық құбыжықты. Бұны қай жаққа қамап қоямыз, Ерасыл, айтшы? Шкафқа, Азаматты қамаған жерге қамап қоямыз. А, Азаматты қамаған жерге қамаймыз. Кеттік, кеттік, жүріңдер, кеттік. Мәссаған, достар, қараңдар, құбыжықты ұстадық. Міне, мына шкаф, міне, дәл осы жерге Азаматты алдын қамап тастады ғой. Давай, кіргізіңдер, Ерасыл, давай, кіргіз. Отыр мына жаққа, оңбаған құбыжық. Болды, отырғыз, отырғыз. Жауып таста, жауып таста. Болды. Мәссаған. Уф, қамап тастадық, балалар. Құбыжықты ұстап алдық. Ес! Қуанып жатсыңдар ма? Бұл құбыжықтан сұрау керек: сен бір өзіңсің ба, әлде сенің басқа да бір достарың бар ма деп сұрау керек. Әйтпесе бұны қамағанмен оның достары болуы мүмкін ғой. Тоқтай тұрыңдар. Е, құбыжық, е, сенің басқа достарың бар ма, жоқ па, а? Мен айтпаймын. Айтпаймын. Айт деймін, әйтпесе жібермейміз сені. Басқа достарың бар ма? Иә, бар. Бар ма, не? Мәссаған, мынаның денесі біртүрлі қорқынышты екен ғой. Балалар, мынаның басқа достары бар дейді. Онда мынаны қамап тастаймыз да, ашпаймыз, жарай ма? Болды, жап, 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 есікті жап. Болды, болды, ашпаймыз. Осы жерде отырасың енді, түсіндің ба? Енді ешкімнің ойыншықтарын ұрламайсың. Балалар, бүгін біз жеңіске жеттік. Егер оның достары келсе, ловушка жасап ұстап аламыз, жарай ма? Иә. Мына құбыжыққа айтып ескертейік, ана туыстарына, достарына айтсын, абайлап жүрсін деп. Кәне,